Жаһандану заманында ұлттық құндылығын құрметтеп, оны жас ұрпағының санасына сіңіре алған ел ғана өзін ұлы ұлт ретінде сақтап қалады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтқандай, мәңгілік ел боламыз десек, бізде өткенімізді өгейсітпей, өшкенімізді жаңғыртуымыз керек. Өзінің саналы ғұмырын ұрпақ тәрбиелеуге арнап келе жатқан ұстаздың ойы осыған саяды. Тілші әңгімесіне толығырақ. Қалипа Ербосынның тарих пәнінен дәріс беріп жүргеніне 20 жылға жуық уақыт болған. Содан болар қазақ елінің өткеніне қанық. Айтуынша бүгінгі буынның ескі күндер естелігінен алар өнегесі көп. Сол үшін білім қуған балаларды алдымен ұлттық құндылықтарымызды ұлықтауға үйретіп, қазақы қалыпта өсіруіміз керек. Бірінші кезекте қазақ елі құндылық, яғни ата-бабамыздың салт-дәстүрі, ата-бабамыздың жасаған нәрсесінің мәдени балаға санасына сіңіріп өсіруіміз керек. Сондықтан қазақ халқының өмірі мәңгі болу үшін, мәңгіге болу үшін біздің президентіміз айтқандай осы бағытта көп жұмыстар жасап келе жатырмыз. Өткенді ұмытсаң, болашақ саған тас атады. Бұл бүгінгі емес, бұрынғының тәмсілі. Өткенсіз болашақтың жоқтығы баршаға белгілі. Солай екен, өткенімізді ұлықтап, болашақтың іргесін бірге қалайық. Қазығұрт ауданынан Мақсұт Жарылқасын, Руслан Тілеуберді, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.